Енді студия қонағымен таныстырып өтейін. Қысқа нұсқа домбырашы Айбек Бекбосын. Қош келдіңіз, Айбек Мырза. Қош келдіңіз. Айбек Мырзаны ешқандай регалист сияқты таныстырса да халық білет. Айбек Мырза десек те. Қайырлы таң. Таңды қалай қарсы аласыз? Әдеттегідей мынау біз эстрада әншілері жұлдыздар келген кезде қоятын өзіміздің дәстүрлі сұрағымыз бар. Түске дейін ұйықтайсыз ба, жоқ әлде таңертең ерте тұрып жаттығу жасайсыз ба? Ол кезде мен болған жоқпын, мен өзім. Біліп отырмын ғой. Таңертеңнен тұрып, мысалға, қызымызды балабақшаға апарып, одан кейін... Таңертең нешеде тұрасыз, шыныңыз айтыңызшы? Таңертең 7-7 жерінде тұрамыз. Жаңағы балабақшаға апарып келгеннен кейін ұйықтауымыз мүмкін. Бірақ енді бүгін жоспар бәрі өзгерді ғой енді. Бүгін жоспар өзгерген жоқ. Баламды жаңағы балабақшама апарып келдік. Бізге келдіңіз ғой. Жақсы, енді өткен жолы біз сіздің үлкен бір Шығыс Қазақстан облысына сапарыңыз жөнінде кәдімгі бір аңдатпай естіген едік, барып қайтамыз, тамаша бір үлкен ұлан асыр мереке іс шара болайын деп жатыр. Қалай барып қайттыңыздар? Керемет. Қандай әсер алып қайттыңыздар? Несімен ерекшеленді осы? Үлкен дүбірлі той болды шынымен де. Қазақ күресінен үлкен дүбірлі әлемдік деңгейдегі той болды. Соның ерекшелігі Тарбағатай ауданына менің Тарбағатай деген күйім. Сау кесілді. Сол жақта сау кесілді. Ең ерекшелігі сол болды. Тарбағатайлықтардың алдында, Тарбағатайдың ішінде, Тарбағатай ауданында, Тарбағатай күйінде сау кесілді. Қалай өтті? Қалай қабылдады? Халық өте керемет қабылдады. Қателеспесек, біз естіп жатырмыз енді. Кәдімгідей осы күй үшін арнайы келді деп азаматтар. Күй үшін арнайы келді, өйткені ол күй үшін үлкен сахна құрылды, ол күй үшін халық жиналды, бүткіл стадион лық толы болды. Неге десеңіздер, сол кісілердің руына, сол кісілердің топырағына, сол кісілердің тауына шыққан күй болғандықтан ол тарбағатайлықтар міндетті түрде келіп тыңдау керек болды. Тыңдағаннан кейін үлкен ақсақалдарымыз батасын беріп жатты, шапанын кигізетіндер шапанын жауып жатты, ат мінгізетіндер атын мінгізіп жатты. Ол қазақтың ырымы. Демек, Тарбағатайға енді Айбек мырза үнемі асығып тұрады ғой. Дәл осындай қолдаулардан кейін, дәл осындай сый сияпаттардан кейін. Жалпы енді біз ол сіздің сапарыңыз, артынша енді шығармашылықта не жаңалық емес енді, қазір шығармашылықта қандай жаңа туындылар дүниеге келіп жатыр Тарбағатайдыңызымен? Иә, Құдай қаласа осы алдыңғы жоспарларымның ішінде үлкен ел ағаларының айтуы бойынша мынау елордамызға, яғни Сарыарқамызға, Құрманғазы бабамыздың Сарыарқа күйінен кейін ізін жалғаса 20 жылдыққа. Енді шама шарқымыз келгенше, бірақ енді күй деген отырасап, мен күй шығарайын дейтін дүние емес. Оны айтқанына 5-6 ай болды, әлі ештеңе жоқ деген сияқты. Сондықтан да жалпы ойым сол, арманым сол. Ал енді одан кейін мынау үлкен ел ағаларының айтуы бойынша Түркістан облыс алды ғой. Иә. Сен күледі, Айбек Түркістан облыс алды, мен күлемін, аға не көп, жалпы күйші көп. Иә. Түркістанда да көп. Түркістанда да көп, тумалары да көп. Ол мәселе неткен емес, кез келген адамның міндеті шығар. Ол Түркістан жалпы барша қазақтың жері ғой, мақтанышы. Ел түріктің бесігі. Сондықтан да шама келсе Түркістанда бір ой да бар. Түркістанның да үлкен азаматтары хабарласып жатыр. Ол енді қашан келеді, қашан шығады, мен ештеңке айта алмаймын. Бірақ жоспарда осы екі күй міндетіме алып алғанмын. Тарбағатайға бейнебаян шықты ма? Тарбағатайға бейнебаян шыққан жоқ. Жоспарда бар ма? Шыға ма? Тамаша бейнебаян шығады сияқты енді. Жалпы өзімнің басым, жаңағы өз басым біреуге барып бейнебаян түсіріп берші, болмаса бір эфирға шақырш, болмаса концертін жасап берші деп айтып көрмеппін енді ондай. Жоқ, сондықтан да жиі көрініп жатпайтын шығармыз. Бейнебаян түсіремін десе күйлерін шығарып бердім. Түсірмеймін десе ешкім алдына бармаймын. Сондықтан да өздері қара жатар. Түркістандықтарға арнап күй қазір жасалу барысында ма, әлде тек ойда жүр? Ойда жүр. Домбыраны шертіп көрсем бір күйге ұқсап кететін сияқты. Өзімнің сарынымнан аулақ кеткен сияқты. Түркістанның шығарғаннан кейін Түркістан облысының жаңағы күйшілік мектебін зерттеу керек, оның тарихын зерттеу керек. Сондықтан да ол үлкен күрделі дүние. Былай қарасаңыз 3-4 минуттық күй, оның ішінде қаншама ғасыр жатыр да, мысалға. Елбасы толғауын шығарғанда 1,5 жыл шығарғанмен. Былай қарасаңыз 3 минут өтіп кететін күй. 1,5 жылдық адамның еңбегі бар да ол жерде. Енді ой қалған дүниеңіздің барлығы жалпы туындыға айналуына тілектеспіз. Рахмет. Кейінгі кезде мына сұхбаттарыңызда өзіңіз айтып жүрсіз ғой, байқауларға сізді әділ қазір ретінде көп шақырып жүр. Иә? Яғни сол бүгінгі күннің тыңдарманы жалпы қандай ән сұрайды? Және мына домбырамен ән салу қаншалықты
Домбырамен ән салу өте керемет дамып жатыр қазір. Сұранысқа ие ма дейді? Сұранысқа қатты бір ие деп айтуға келмейтін шығар, бірақ дегенмен де біздің ол дәстүріміз ғой. Ол дәстүр жоғалса қазақ жоғалды деген сөз. Сондықтан да жаман емес мен мысал үшін. Дәстүр өз алдына ғой, жалпы халықтың сұранысы қандай? Сұранысы эстрада бағытының сұранысы деп айта алмаймын. Айта алмаймын. Осы сіз бар, сосын кім бар? Нұржан бар, тағы да қанша өзі осы ел алдында жүрген, елге танылып жүрген, домбыра ұстаған жандардан? Домбыра ұстағандар көп, жалпы Асылбек ағамыз бар, Ұлытау бар. Негізі көбіне көп осы. Айгүл Үлкенбаева. Иә, Айгүл апайымыз бар. Енді жаңағындай ғой, дәстүрлі болғаннан кейін, ауылдан шыққаннан кейін мені шығарыңдаршы, мені апарыңдаршы, мені тартыңдаршы деп ешкімге айтпайтын шығар. Әйтпесе інішектер көп, қай жақтан, Атыраудан, Ақтөбеден, Маңғыстаудан жаңа телефон шалып жатады маған. Ана күйді бүйтіп жатырмын, мына күйді сөйтіп жатырмын, мынаны тыңдап көріңізші қандай бағыт деген сияқты. Мен енді біреуге ақыл айтатындай дәрежеде емеспін, бірақ енді білгенімді айтып жатамын. Шығып жатыр жалпы. Негізі мынау шығып жатыр деп жатырмыз ғой, енді көп екен әншілер. Біз білеміз иә, спортшыларға арналған спорт арнасы бар. Заманауи жанрдағы эстрада әншілерден арналған той жанрындағы әншілерге арналған арналары бар. Осы біз кәдімгі дәстүрлі өзіміздің қазақтың домбырасына, ұлттық аспаптарымызға арналған арна ашылса, ол құбақ па, әлде әлі ерте ме, қалай ойлайсыз? Керемет қой, ол міндетті түрде. Ол қалай ерте ол? Ол заманнан келе жатқан дәстүрге ол міндетті түрде ашылу керек. Бір емес, екі, үш арна. Жыршыларға бір арна, күйшілерге бір арна, әншілерге бір арна ашып қойса да, ешқандай артық етпейді. Мен мысалы үшін ана жолы бір үлкен сөз көтерген болатын, бірақ енді ол істеле ма істелмей ма белгісіз ғой. Жалпы мектептерге ән күй емес, күй сабағын жаңағы математика, қазақ тілі сияқты міндетті түрде кіргізсек пән ретінде. Ол неге дейсіз ғой, мысалы үшін бәрі күйші болып кетпейді ғой. Ол күйді жоқ дегенде 11 бітірген бала күйді қалай тыңдау керек екен, ұғады, қай күй не айтты, санасында қалады, қанында қалады, қазір шертпе дейді, төкпе дейді, ол не дейді. Мысалға қазақтың өзінде ұят нәрсе ғой, шертпе. Кейде мен балаларға күлемін ғой, осы ата бабамыз маған ғана тастап кеткен жоқ күй өнерін, жалпы бәріміздің күй өнері, бәрі баршамыз дейін де. Сондықтан да бәріміз міндеттіміз, мен қалай домбыраны қастерлеймін, сіз де тура солай қастерлеп, сіз де тура солай қастерлеуіңіз керек. Неге десеңіз, Құрманғазы мен Тәттімбет менің ғана атам емес қой. Сондықтан да бар қазақтың ортақ дүниесі, бар қазақтың қазынасы, бүткіл қазақтың байлығы. Бір емес, төрт канал ашылса да артық емес. Жақсы, енді біз Тарбағатай деп жатырмыз, Түркістанға байланысты тамаша туынды шығады деп күтудеміз. Өзіне Түркістанның тумасы болғаннан кейін мен Астанаға күтемін мысалы. Дәл сол шығарма шығару барысында оны Астанада отырып алып, Түркістан жайында кітаптар оқып, бейне таспалар көріп шығара беруге болады ма? Әлде міндетті түрде Түркістанға барып, кәдімгі белгілі бір уақытта тұру керек па? Сол жақта ауасын жұтып, тыныс тіршілігімен танысу керек па? Енді бір барып келуге болады десең. Бір барып жаңағы бір екі күн барып келуге болады, бірақ міндетті түрде емес ол. Кейде мына режиссерлер барады ғой, тұрады бұл жақта, актерлар мысалы. Дұрыс, ол шабыт шақырады жаңағы, әркімдікі әртүрлі ғой. Мысалға Түркістан жаңағы Тарбағатайға да шығарғанда да аудан әкімі айтып отыр ғой, Айбек сен кел, бір ай осында тауға шық, суын іш, жаңағы жат тауына барып деп. Оған да уақыт бар ма, мысалы үшін бір ай жататындай уақыт болса бақыттысың ғой. Бір екі күнге барып келуге болады, неге барып келмеске? Жақсы. Мүмкін жақсы бір ойлар түйетін шығармыз. Енді мынау біз енді Айбек мырзаны сахнадан бөлек тағы тойда да көреміз ғой, енді ол қазақтың қазынасы. Әрдайым тойда домбыра шыққан кезде, күй ойналған кезде ерекше ілтипатпен, ерекше бір қошеметпен қарсы алады. Осыған дейін солай болып келді. Енді заманына қарай заңы дейді қазір мынау бағыт өзгеріп жатыр, тойдағы азаматтардың жасы да өзгеріп жатыр, толқын өзгеріп жатыр. Бұрынғыдай домбыраны ерекше құрметтей ме, әспеттей ме, әлде тек басында шыға ма домбыра? Енді өтірік айтпай ақ қояйын, енді тойға барғанда енді өзіңіз де көріп жүрсіз ғой, керемет қой халықтың сұранысы. Бір күй ойнаймын деп кірсең, үш төрт күй ойнатып жатады. Әрқилы негізі. Орысша тойлар болып жатса, мысалы үшін өзіңді білуің керек. Бекболат ағаның айтатыны бір, қай жерде не ойнайтын репертуарын білген адамды музыкант деп айтамын деп. Мысалы үшін орысша той болып жатқан жерге барып, мен саржеледі ойнамаймын. Мен жаңағы 17 мың новенный вестенді ойнаймын. Классикалық әуендерді. Мысалы үшін жалғыздықты ойнаймын, жалғыздықты. Қазақи тойға ол керек емес. Қазақи тойға шаттанамын, сарарқа, саржайлау мысалға. Керемет енді, білмеймін, мен айта алмаймын. Жақсы, жалғыздық жайында айтып отырсыз.
жалғыздық жайында сұрақ қоймай қояйын. Кез болса ерекше композицияны орындап беретін сияқтысыз. Сізден бір тамаша сый тарту болсын біздің таң хабарды көріп отырған көрермендерімізге, ерте оянған көрермендерімізге бір ерекше композиция болсын. Сіздер тарту. Жалғыздықты айта кететін болсақ, бұл белгілі композитор өнердегі әкеміз ғой. Төлеген Мұхамметжанов ағамыздың жалғыздық деген шығармасы. Ол жалғыздық деп шыққан себебі Талғат Теменов ағамыздың киносында бала жалғыз қалады, жетім қалады. Сол киноны көрсетіп, мынаған бір композиция шығарып бер дегенде Төлеген ағамыздың ойына сол музыка келген. Өте керемет, өте әсерлі музыка. Соны қарап, екеуі шешімін қабылдап, бұны Айбек орындасын домбырамен деп, маған сыйға тартты. Және де қаншама миллионға түскен киносын маған шықпай тұрып берді. Жаңағы бейне таспа түсіру керек деп. Сондықтан соған саундтрек жасағанбыз. Сол жалғыздықты орындап берейін. Жақсы, тамаша, тыңдайық. Қабыл алыңыздар. Ортаға шығып.